Ата-аналарын кәпір дейді. Кім рұқсат берді бүйтіп айтуға? Өз бауырларымен амандаспайды. Ана көшеде жалаң аяқ ахи тахи деп барып амандасады. Өзінің бір ата бір анадан туылған бауыры намаз оқымаса онымен амандаспайды. Бұндай шариатты кім шығарды? Жоқ, Алла сақтасын. Туған туысқандарымыз әкесі намаз оқымай өлетін болса, жаназа оқымаймын деп тұрып, елдің ішінде бүлік шығарып атқан кімдер? Да, бұлардың мұғалімі кім? Бұлардың мұғалімі де өте анық. Олардың жүдә бір тақуа деп тұрып, төбелерді көтеріп атқан сол үлкен ұстаздары да ол менің шәкіртім. Және де ол біздің ауылдың тұрғыны. Үйінде бір ғана дін дегеннен д әрпі жоқ болған адам ол. Соншалықты адал, елге адал азамат болады болса, неге елге келіп сабақ бермейді? Көрінген арабтың жуындысын ішіп жүруіне мәз болған. Шынымен жүрегіңде иман бар ма? Үйіңе келіп тәлім бер. Ағаң бейнамаз, жеңгең бейнамаз, қарындасың бейнамаз. Оларға дінді кім үйретеді? Қазақстан елінде жастардың исламға келуі өте мықты. Міне қазір қараңыздар, қарияларымыз өте аз біздің. Бірақ 90% жастар. Осы жастардың қаптап келуі сол дұшпандарды ойлантырады. Сол үшін олардың ішіне түрлі-түрлі адамдарға ақша беріп тұрып, сол елдің бірлігіне бұзу үшін оларды жібереді ағайындар. Жоқ, Алла сақтасын. Алла Субхана Тағала Құран-ы Керимде мәрхамет қылып айтады: Астағфиру билла, ва казалика жаалнаку умматан васатан, литакуну шухада алан-нас, ва якуна ар-расулу алейхим шахидан. Біз сізді мұсылман милләт қылып жараттық. Не үшін? Адамдарға куә болуыңыз үшін. Кімге куә болып отырмыз? Көшеде арақ ішіп жүргенге айта алмаймыз, жүр айналайын бір намаз оқы деп айта алмаймыз. Көшедегі нашақорға айта алмаймыз, жүр бір намаз оқы деп айта алмаймыз. Бірақ мешітке келіп бір бейшара намаз оқып жатса, сенің мына намаз оқуың қате, дұрыс емес. Сен былай намаз оқы. Сонда ғана жәннат. Кім үйретті бұндай намазды? Бұл бұзық, бұл пасықтарға кім бұндай тәлім берді? Мешітке келіп те бір адамның намазını бұзып, сенің мына намаз оқуың дұрыс емес. Бұлардың барлығы имам Ағзамның сөзін сөйлейді. Бұлар имам Ағзамға сәжде қылады деп тұрып, тәлім беру кімнің жұмысы бұл? Бұлар әлбанишілер. Сонда Әлбани Құран мен хадиспен жүргенде, имам Абу Ханифа немен жүрген онда? Күн сәләфи ағымындамыз деп жүрген адамдардың барлығы бұлар адасқандар. Сәләфи ағымындамыз деп жүргендердің ең үлкен пірі қазір Мединеде Ділмұрат деген жігіт. Ол өзбек өзі. Үйінде діннің д әрпі жоқ. Әкесінің де шешесінің жаназасын мен шығарғанмын. Енді мәйіттердің арқасынан әңгіме айтпай қояйын. Үйінде дін жоқ адам бүтін қазақты тентек қылып атқан сол өзбек. Міне қазақтың ермелігі. Екіншісі Ринат деген татар. Бүтін қазақтың басын айналдырып, лидер болып жүрген. Үшіншісі Душанбелік тәжік. Міне қазаққа кім басшылық қылып жатыр? Міне айтыңыздаршы. Олар өздерінше анау бидат, мынау бидат дейді. Бейшаралар білім жоқ. Өлікке Құран оқылмайды дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам «Иқрау ясин аля маутикум» деген хадисте қайға тастайды екен бұлар? Өліктеріңізге ясинді оқыңыздар деген хадисті қайға тастайды екен? Бұл біз неше жылдан бері осы Саудияға барып жүреміз, хажылыққа барамыз. Алла сақтасын. Оларда құрмет, іззет деген нәрсе жоқ. Альхамдулилля, біз дінімізді жақсылап үйренейік, иншалла. Бәрі орнына келеді. Бірақ біреудің құлы болып қалмайық. Өзбек, тәжік, татардың құлы болып қалмайық. Олар біздің елді. Мен сол арабтардың бірімен ерегісіп қалдым сол жерде. Мен айттым, сендердің дұрыс мұсылман емессіңдер сендерде. Сөйтіп еді, мен сендерді аузыңа қарап сөйле деді. Қаяққа қарап сөйлесең, сендерден дұрыс адам емессіңдер сендерден. Неге деді? Біз кешегі 73 жыл орыстың қол астында жатқан халық едік. Дінінен, шариатынан айырылған халық едік. Егеменді ел болғаннан кейін, ойбай, бәріміздің еңсеміз көтеріп, мешіттеріміз ашылып, енді оған ұстаздық қылатын, имамдық қылатын адам болмағаннан кейін, сендердің жұрттарыңа жібердік. Өсердің бәрі пайғамбардың жұрты ғой, ансарлардың жұрты ғой деп, Құран шыққан жер ғой деп жібердік. Сендер бізге не қайтардыңдар сендер? Біздің келген балдарымыздың барлығын өзімізге дұшпан қылып қайтардыңдар ғой. Сендер мұсылмансыңдар ма дедім. Еврейлер бір жылда 9 триллион доллар ажыратады. 9 триллион. Христиандар 33 миллиард доллар ажыратады. Мұсылмандарды бір-біріне дұшпан қылу үшін. Міне осындай соқыр маңқұрттарды біздің ішімізге түсіріп қояды. Е, айтсаң сөз түсінбейді. Мен айттым, сендер дедім, Алланың дұшпанысыңдар сендер дедім. Бейшара жаңа қарап жылады. Сен өйтіп айтма деді. Біз көреміз деді. Мен айттым, несін көресің дедім. Кашасын шығарып бітірдің ғой Қазақстанның дедім. Біреу барады да қолын бетіне сүрсе бұл кәпір. Құран оқыса кәпір. Ашыған тұқымнан шөже шықпайды. Арабстанға барасың ба, Меккеге барды, Замзамға басын тығып қоясың ба, ол ашыған тұқым. Одан шөже шықпайды. Біз өздігімізді білуіміз керек. Біз басшысыз емеспіз. Біздің басшыларымыз болған, бабаларымыз болған. Ер жауынгер халық болғанбыз біз. Енді келіп-келіп татардың, өзбектің арқасынан шұбырып жүр енді бәріміз енді. Бәлкім банкрот болып жатыр. Сигарет заводтар банкрот болып жатыр. Не қылды? Ана жалаң аяқ мақаулар шақырып алды. Сен тіке прямой жәннатқа баратын жолды көрсетейін бе? Қолын көтересің, талтайып тұрасың, тіке кіріп кете бересің. Сондайларымыз жинап алды да Өзбекстанда дың-дың жіберді. Олар мынандай қарияларға күн бермей қойды, мынандай қарияларға. Сен әруаққа сыйынасың, сен үйтесің, сен бүйтесің деді. Тіпті мешіттерде төбелес болды. Бұның ақыры 99 жылы Өзбекстанда үлкен жарылысқа алып барды. Міне енді қазір Өзбекстанда азан айтылмайды. Өзбекстанда азан айтылмайды. Мешіттерде азан айтылмайды Өзбекстан. Менің тұратын жерім Өзбекстанның, Ташкенттің центріне 19 километр. Міне мынандай мақаулардың аппаратын әрекеті осыған апарады. Кім жұтады сонда? Мынандай отыру болмайды, бұндай отыру жоқ Өзбекстанда. Тіптен енді орамал орап келіп жатқан қыздарымыздың бастарынан орамалды алдыртып тастады ғой бұлар ше. Мектепке барып орамал орап тағып алған балда ешкім тиіспейтін еді. Ақыры бұлардың арқасында мектепке орамал кигендерді кіргізбей қойды ғой. Не пайда әкеп жатыр? Не пайда әкеп жатыр? Қандай пайда әкеп жатыр? Әжептәуір шалбар тобығына шейін кесіп тастауы бұл дін емес.